деді тонына отырамыз дейді. Бар ота ашылатын болса, бір әйел кіріп келетін болса, осы мен анамау деген үміт тұрады дейді. Ер кісі кіріп келетін болса, осы мен әкемау мен алып кетеді ау деп үміт тұрады дейді. Сонда ана жігіттер, енді олар келгеннен бастап, осы жерге шыққаннан бастап, коляскамен жүретін кісілер ғой, бәрі балтақпен жүретін кісілер. Сөйтіп ана 10 жігіт тасып жүр ғой, апаларды, көкелерді қолынан ұстап алады, жетектеп алады, арбасын сүйреп жүреді. Қиын да мына жердің өзіне жаяу, бұл коляскасыз өзің көтеріп шығудың өзі қиын. Түсу мақұл, мейлі жеңіл, бірақ подиумға қарай көтерілу қиын. Сонда ана жігіттер 10 күн болса, соң 10 күн 7 күні ғой, 7-ші күні жаңа жігітке сұрақ қойып жатыр ма? 7 күні тоқтамайды, 5 уақыт намазға, таң намазы болсын, бесін болсын, асыр болсын, шам болсын, құптан болсын. Апаларды, көкелерді біртіндеп ұстап алады, қағбаның айылына алып барады, сөйтеді да дұға қылады, жылап жылап бірге дұға қылады. Сөйтіп өзін бір әке шешесіне қызмет етіп жүрген адамдар сияқты ғой, жаңа 10 бала. Сөйтіп сол жігіттермен 7-ші күні таныстық, мүмкіндік сол кезде келді. Сонда ішінде бір жігітке сұрақ қойып жатырмын, ішінде лидер ғой жаңа. Бауырым, енді өздерің жеке бір құлшылық жасаған жоқсыңдар ғой деп жатырмын да. Сол сияқты жеке барып, неге өздерің құлшылық жасап, жылап, дұға қылмайсыңдар десем, жаңа ішінде жігіттің айтып жатқан сөзі ғой. Бауырым дейді, біз осы 10 бала жетімдер үйінде бірге өскен балдармыз. Кішкентай кезімізден біреуді 6 айлық кезінде, біреу 1 жасар, біреу 2 жасар, ата анасын ешқайсысы көрмеген жігіттер дейді ғой. Ата анасын көрмеген. Бізде бірақ нәрсе бар, үміт деген нәрсе бар дейді. Анау кішкентай кезімізден бастап детдомда отырамыз дейді. Бар ота ашылатын болса, бір әйел кіріп келетін болса, осы мен анамау деген үміт тұрады дейді. Ер кісі кіріп келетін болса, осы мен әкемау мен алып кетеді ау деп үміт тұрады дейді. Дәл сол үміт қазір жасымыз 29-30-ға келіп жатыр алдымызда. 29 жыл, 30 жыл осы үмітпен келе жатырмыз дейді. Әлі күтіп келе жатырық дейді. Сонымен осы жігіттер болып, осы жерге келдік дейді, бәріміз дұға қылып, бәріміздің дертіміз бір, бәріміздің мақсатымыз бір, осы жерге келдік. Алла тағала осы жерге келген кезде бізге лайықты топты берді дейді. Біз қызметін жасап жүрмін. Мына көкемді алып кетемін дейді, қағбаны 7 рет тауаф етемін да, айналдырып келемін да, 2 рәкат намаз оқып болғаннан сұраймын дейді. Е Раббым, менің ата анамның бұл дүниеде көре алмадым, бірақ өзіңнің дайындап қойған сені жәннатта көресің ол кісілермен бірге болайыншы. Олар сені танымағандықтан мені тастап кетті ғой. Енді осы кісі мен әкем болып қалсашы, Раббым мына кісі мен анам болып қалсашы деп дұға қылып ниеттеніп, солай сол кісілердің разылығын алып дұғасын аламыз дейді ғой жаңағы.